Сәлем, достар! Бүгін түстерді үйренейік. Мынау қызыл, қызыл раушан гүліндей. Мынау көк, көк аспандай. Мынау қызғылт, қызғылт фламингодай. Мынау сары, сары күндей. Мынау қызғылт сары асқабақтай. Мынау жасыл, жасыл ағаштардай. Мынау күлгін, күлгін өріктей. Мынау қоңыр, қоңыр аюдай. Мынау қара, қара түндей. Мынау ақ, ақ қардай. Енді түстерді білесің, жарайсың. Бүгінге осы, келесіде тағы кездескенше, достар.